Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен қазақи нақышта өте әдемі наурызға бокстар дайындайтын боламыз. Осындай әдемі домбыра тәрізді және қобыз тәрізді бокстар дайындап көрсететін боламын. Ең алдымен бокстарымыздың ішіне әдемілеп қағаз майлықты салып шығатын боламыз. Мен осындай сары түстісін үйлесетін болғандықтан алдым. Ішіне кепкен қара өрікті, яғни черносливті саламыз. Ең алдымен екінші қатар қылып, яғни кепкен өрікті салып шығатын боламыз. Одан соң осындай финик саламыз, яғни құрма. Және де осындай інжірді ортасынан кесіп, бөліп салатын боламыз. Сонда іші әдемі көрінетін болады. Менде осы кішірек сары пакетиктің ішіндегі ол кепкен манго. Өздеріңіздің фантазияларыңызға, қалауларыңызға қарай әдемілеп, сәндеп салсаңыздар болады. Енді қобызды ішіне ұлттық қазақи тағамдар, яғни тәттілермен толтыратын боламыз. Осындай бал қаймақтар салдым мен. Бал қаймақтарды мен базардан алдым. Артынан осындай жүрекше тәрізді дайындалған екі түрлі женттен салып шығатын боламыз. Ұсақталған құрт және осындай төртбұрыштеп туралған ірімшіктен салып шығатын боламыз. Өздеріңіздің фантазияларыңызға, қалауларыңызға қарай әдемілеп жасай берсеңіздер болады. Қобыз тәріздес боксқа бал қаймақтар тізбей осылай араластырып салып, жанына осындай үлкен көлемдегі, яғни ірі құрттан салсаңыздар да болады. Өздеріңіздің фантазияларыңызға, қалауларыңызға қарай әдемілеп, сәндеп салсаңыздар болады. Яғни өздеріңіздің ұнатқан заттарыңызды салып дайындасаңыздар да болады. Бұл бокстар наурызға өте әдемі сыйлық болып табылады, менің ойымша. Және де көбісіне ұнайтынына сенімдімін. Ұнаса, астына пікір жазып, лүпіл басып, қолдап кетсеңіздер өте қуанышты боламын. Наурыз құтты болсын.